Барлықтарыңызға сәлем, мен Қазақ британдық технологиялық университетінің 2-ші курс студенті Қарақыз Абай. Бүгінгі бізде 2-ші сірес тақырыбы ол көркем әдеби шығарма, яғни тарихпен сабақтасқан шығарма. Мен бүгінгі қозғайтын көркем шығарма ол Мұхтар Әуезовтің Абай жолы. Мұхтар Әуезов ол кім? Мұхтар Әуезов ол 1897 жылы Шыңғыстау, Семей облысындағы қазіргі Абай ауданында дүниеге келген. Және ол қазақ жазушысы, қоғам қайраткері. Мұхтар Әуезов өзінен ол көптеген жетістіктері де бар. Ол яғни Қазақ ғылым академиясының тұңғыш академигі атағын алған ол 1946 жылы. Және филология ғылымдарының докторы мен профессоры ол, және Қазақ КСР-ның еңбек сіңірген ғылым қайраткері. Мұхтар Әуезов өзінен ол тегі қожа, яғни хан тұқымы, интеллигенция өкілі. Мұхтар Әуезовтың Абай жолын жазуға бірден бір себебі ол кішкентай кезінен тарихқа сүйенсек 4 жасынан бастап әжесі оған Абайдың шығармаларын, әдебиеттерін оқытып жаттата бастаған. Солайша Әуезовті, яғни бала Мұхтарды әдебиетке және Абайдың бізге тастап кеткен ақыл парасатына қарай Мұхтарды жетелеген. Айта кететін болсақ, Абай жолы. Абай жолы ол өзіміз бәрімізге әйгілі Абай Құнанбаевтың өмір баяны туралы айтылады. Абайдың өмір баяны бізге ең бірінші қайтқанда деген тақырыптан басталады. Ол яғни Абай медреседен оқудан келе жатқанда. Абай медреседен оқуда келе жатқанда оны жаңағы екі ағасы күтіп алады және үйіне дейін жеткізіп салады. Осы кезде, осы оқиғада Абайдың бізге ақылды және көңілді бала екенін байқауға болады. Себебі жолда Абай өзінің жаңағы күтіп алуға келген екі ағасын ойнап қорқытады, ұрлықшы ретінде, қарақшы ретінде. Осылай айта келетін болсақ, ол үйіне келгеннен соң біз осы кезде ең бірінші Абайдың анасының көрінісін көреміз, және әкесін көреміз. Абайдың әкесі өте қатал адам, Құнанбай. Олардың барлығы тек тұрудан, тобықтыруынан. Бұл уақытта Құнанбай өзінің жерін басқарып отыр аға сұлтан ретінде. Құнанбай Абайды күтіп алған екі жігітті жібергенмен, бірақ ол өзі жеке күтіп алмады. Тек анасы ғана ақырын құлағын айтқан болатын, әкең ана жерде тұр деп. Барлығы Абайды сүйіп құшақтап жатқанда, оның шешесі Ділдә, яғни жай ғана басын иіскейді. Осы кезде біз Абайдың өміріндегі басты кейіпкерлердің көрінісін көреміз. Ары қарай Абай өзі әкесі саясатта ел басқаруда жүргеннен кейін Абай да бұл